Жалпы бірақ өзіңізге, семьяңызға, бала шағаңызға тек қана жақсылық тілейміз. Амандық болсын. Құрметті азаматы, полиция полковнигі Оралбай Қаныбековке ішкі істер саласындағы ең Рахмет, бұл осылай шығарып салу рәсімін, іс шараны өткізіп жатқандарыңызға.